Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен бүгін хабарды көретіндеріңіз. Алматы әуежайы 2022 жылы Орталық Азиядағы ірі авиациялық хабқа айналады. Жаңа терминал жобасына түрік компаниясы 150 миллион евро жұмсамақ. Қырғекмін 500 тенге көлемі тоқтатылды. Төтенші жағдай аяқталып, карантин режимі женгілдетілді. Жұмыс орындары біртінде башылып жатыр. Бүгінгі күнге дейін 659 мың адамға әлеметтік төлем тағайындалды. Ерлік білектен емес, жүректен. Текелілік жас жігіт суға кеткен бүлдіршінді құтқарды. Судың ортасына кіріп, қыздың шашынан тарпы ұстап алдым сол кезде. Қарасам, кішкентай қыз екен, 3 жасар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласына іссапармен барды. Президент Алматыда қолға алынған бірқатар инфрақұрылымдық жобалармен танысты. Қатарында коронавирустық инфекцияны анықтауға арналған скрининг орталығы, ботаникалық бақ және қайта жөндеуден өтетін Алматы халықаралық әуежайы бар. Жаңа терминал жобасының құны 150 миллион евро, көлемі 55 мың шаршы метр. Болашақта жылына 6 миллион жолаушыға қызмет көрсете алады. Аталған нысанның құрылысы 2022 жылдың 2-ші 90-ында аяқталады. Құрылысқа жауапты Түркияның ТАФ Airport Холдинг компаниясы. Өз кезегінде ел президенті қайта жөндеуден өткеннен кейін бұл нысанның Орталық Азия аймағындағы ірі авиациялық хабқа айналатынына сенім білдірді. Елімізде соңғы 4 айдың қорытындысы бойынша экономика 0,2%-ға төмендеген. Төтенше жағдай мен карантин салдары сауда мен көлік саласының да өсімін тежелеген. Көрсеткіш 30%-ға қысқарыпты. Есесіне тұрғын үй құрылысы қарқында. Жыл басынан 3,1 миллион шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Бұл істе Жамбыл, Алматы облыстары көш бастап тұр. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында мәлім болды. Асқар Мамин әлеуметтік экономикалық даму қорытындыларын саралады. Төтенше жағдайдағы 1,5 ай экономикаға біраз әсер етті. Сауда саттық саябырсыды, импорт-экспорт тоқтады. Десе де алғашқы қаңтар мен ақпандағы өсім оң динамикасын сақтады. Өңдеу өнеркәсібінде 7%, тау-кен өнеркәсібінде 6%, құрылыста 5,5%-ды құрады. Экономикалық өсімді қалпына келтіру үшін үкімет кешенді жоспар әзірледі. Кәсіпкерлерге салықтық жеңілдік, ынталандыру мен отандық тауарларды өткізуге кепілдік беру тетіктері қарастырылып отыр. Қолдау бойынша шаралар талқыланды. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әзірленген шаралардың негізінде осы жылдың соңына дейін экономикалық өсуді қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспар әзірленді. Ұлттық экономика министрлігіне премьер-министр кеңсесімен бірлесіп осы кешенді жоспарды келесі отырысқа шығаруды тапсырамын. Әкімдіктер қызметтер көрсету секторын қалпына келтіру бойынша нақты шаралар қабылдау қажет. Үкімет басшысы тапсырмасынан соң дамудың кешенді шарасын Алматы облысы талқылады. Облыс әкімі аудан қала басшыларымен онлайн байланысқа шығып, атқарылуы тиіс жұмыстарды таныстырды. Кезек күттірмес бірі жұмыспен қамтудың жол картасы. Бастаманы іске асыруда жетісулықтар аса белсенді. Амандық Баталовтың тікелей бақылауында жол картасымен бүгінге дейін 1700-ге жуық адам еңбекпен қамтылып үлгерді. 977 объектінің бүгінгі таңғы 652-сінің уже договорға шартқа отырды амандалар. 308 конкурс қазір итогы шығады, 17 ғана конкурс жарияланбаған. Сондықтан уже жұмысқа тұрғызу басталды, 1673 адам жұмысқа тұрғызды. Планнан ол жоспардан 16%. Өңірде карантин шаралары біртіндеп жеңілдетіліп жатыр. Талдықорғандағы 400-ден аса нысанның жұмысы қайта жанданды. Банк, сән салондары, дүкендер. Уақытша үзілістен кейін іске кіріскен барлық мекемеде санитарлық талап қатаң сақталуы тиіс. Әкім бас санитарға қадағалауды күшейтуді тапсырды. Аудандардағы артық бақылау бекеттерін алып тастауға пәрмен берді. Дополнительно поставить. Сегодня до конца дня отрегулировать. Артық бақылау бекеттері болмауы тиіс, алып тастау керек. Халық онсыз да карантиннен шаршады. Ары-бері жүріп тұрыс, тек рұқсат қағазымен ғана. Бүгін кешке дейін ретке келтіруді тапсырамын. Енді Талдықорған Нұр-Сұлтан шаралы рейстері ашылды. Сақтық шараларын екесе атқаруымыз қажет. Ұшып келушілердің барлығын тексеріп, температура болса дереу оқшаулауға алынсын.
Бірінші маусымнан бастап облыста балабақшалар жұмысын қайта бастайды. Ал мектепке дейінгі мекемелер жазғы демалысқа әзірленуі қажет. Осы ретте балалардың үш айлық тынығуларын тиімді ұйымдастыру керек. Биылғы соңғы қоңыраумен аттестат беру салтанаты 3-4 маусымға жоспарланған. Алдағы қос шараны өткізу барысында ешқандай жиын тойға рұқсат етілмеген. Шектеулі адам саны санитарлық талап сақталуы тиіс. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл Талдықорғанда 100-ге жуық көше жөндеуден өтеді. Қазір жұмыстар кезең-кезеңмен жүргізілуде. Бұған екі қолға бір күрек таппай жүрген азаматтарды тартылып жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 150-ден аса адам жұмысқа орналасқан. Бұл Қонаев көшесі. Мұнда бордюр ауыстырылып, жол кеңейтіліп жатыр. Асфальттағы тесіктер тегістеліп, жаяу жүргіншілер жолы реттелуде. Жалпы биыл шаһардағы 97 көшеге орташа және күрделі жөндеу жүргізілмек. Оның 24-і жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы негізінде жөнделеді. Бұл мақсатқа бюджеттен 5,1 миллиард теңге бөлінген. Көше жұмыстар басталып кетті. Основной көз бізде жасалып жатқан үлкен көшелер мына Қонаев пен Абылайхана және қазір біз тұрған Медеу көшесі. Бұжеді қазір жол жиектерінде тастарды орналасу жұмыстар және тротуар жол жүргіншілерге арналған жол жасалып жатыр. Бүкіл қала бойынша жұмыстар аяқталу мерзімі қазан айында деп күтіліп отыр. Шаһардағы жолдың құрылысы мен сапасына 10-нан аса мердігер компания жауапты. Олар жұмыспен қамту орталығы арқылы 156 адамды жұмыспен қамтыған. Солардың бірі Аслан Өмірбек. Оның қаладағы жаңа нысандардың іргетасын қалауда қолтаңбасы бар. Құрылысшы болған. Жарты жыл бұрын қысқартуға ұшырап, жұмыссыз қалыпты. Табысынан айырылған азамат сәуірде сәті түсіп, екі қолға бір күрек тапқан. Қазір шаһардағы жол жөндеу мекемесінде еңбек етіп жүр. Жол картасымен қамту орталығына барып, солар жолдама деп, сояқтан осы қалалы горстройға орналасып, қазір жұмыста жүрміз жақсы, уақытылы. Жалпы биыл қаладағы 89,6 шақырым жолға жөндеу жүргізіледі. Мұнан бөлек облыс орталығындағы жаңадан бой көтеріп жатқан нөмірі 8-9 ықшамаудандарына жол төселеді. Мамандардың айтуынша жол жөндеу жұмысы жоспарға сай жүргізілмек. Оның сапасы да басты назарда, дейді сала жауаптылары. Мадина Берікқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Карантин кедергі емес. Райымбек ауданда құрылыс жұмыстар қызып тұр. Нарынқолда салынып жатқан 33 коммуналдық тұрғын үй құрылысы 75%-ға бітіп тұр. Тамыз айында пайдалануға беріледі. Алда тағы 50 үйдің қабырғасы саланбақ. Ал қайта түлеген өңірде тағы қандай нысандар бой көтеріп жатыр. Ел үшін өзекті елді мекен жолдары қаншалықты деңгейде жөндеуден өтетінін тілшіміз баяндайды. Өткен жылдың соңында Нарынқолда 83 коммуналдық тұрғын үйдің құрылыс жобасы мақұлданып, 3 миллиард 400 миллион теңге қаржы қарастырылған. Мұнда мердігерлер 90 айында іс бастады. Бүгінде жұмыс еш кедергісіз қызып жүріп жатыр. Алғашқы екі кезең бойынша 33 тұрғын үйдің құрылысы толықтай аяқталуы тиіс. Бұл салынып жатқан 33 тұрғын үй 80, 90 және 100 шаршы метрден тұрады. Яғни бұл үйлер аз қамтылған отбасыларға, көп балалы аналарға, мемлекеттік қызметкерлерге, яғни дәрігерлер мен мұғалімдерге үлестіріледі. Демек, тамыз айында нарынқолдық тұрғындар осы тұрғын үй кешенінде дүрілдетіп отырып, қоныс тойын тойлайтын болады. Бүгінде қос бірдей құрылыс компаниясы 33 үйдің құрылысын 70%-ға аяқтады. Қажетті материалдардың барлығы Алматы жақтан жеткізіледі. Дей тұрғанмен елде жарияланған карантин құрылысқа кедергі болып жатқан жоқ. Жұмыс кестеден кешікпеді. Межелі мерзімде соңына жетеді, дейді аудан жауаптылары. Бұл жерде инженерно-коммуникациялық жаңағы жүйелермен су, жол, свет толығымен бөлінген қаражаттың құны 3 миллиард 400 миллион теңгені құрып отыр. Құрылыс материалдарының тапшылық бүгінгі күнде жоқ. Алматы қаласына, жаңа Алматы маңындағы ауылдардан жаңа жергілікті құрылыс материалдарымен толығымен қамтамасыз етілген жұмыс. Жұмыс бір күнде тоқтаған жоқ. Жұмыс қарқынды жоғары деңгейде жүруде. Бұған қоса Нарынқолда ішкі істер бөлімінің қосалқы ғимараты салынып жатыр. Яғни бұл жерде уақытша ұстау изоляторы мен жаттығу залы бой көтереді. Сонымен қатар Ұлттық қауіпсіздік комитетінің кеңсесіне жүргізілген күрделі жөндеу жұмыстары да соңына жеткен.
Ал аудандық прокуратура мемлекеттік мекемесінің іргетасы тыңнан қаланды. Құрылысына 250 миллион теңге қаржы бөлінген, шілде айының басында пайдалануға берілмек. 650 шаршы метр ғимарат осы толыққанды, былай айтқанда, абаттау жұмыстарымен толыққанды өткізіп береміз июнь айының аяғында. Қайта түлеген ауданның құрылыс саласында атқарылар шаруа бұлғана емес. Өңірдегі 32 әлеуметтік маңызды нысан қайта жөндеуден өтіп, заманға сай жаңғырады. Оған биыл республика бюджетінен 3 миллиард 200 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. 400 адам жұмыспен қамтылмақ. Оның ішінде білім саласы бойынша сейсмикалық күшейту мен көкірек жұмыстарына 3 ғимарат, 2 ауылдың сумен қамтамасыз ету бойынша жұмыстар жүргізілетін болады. Нарынқол ауылының 9 үйінің абаттандыру жұмыстары, жаңа мектептердің жаңағы ішкі туалет жұмыстары, және де басқа ауыл арасындағы ішкі жұмыстарын орталық және ағымдағы өндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Қара жолдың сапалы болуы қарапайым тұрғындардың тілегі. Шекаралы аймақта облыстық маңызы бар тас жолдардың бір қатарында орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Айталық қайнар қақпақ текес тас жолының 25 шақырымына асфальт төселуде. Оған 380 миллион теңге қаржы қарастырылған, құрылысы келесі жылы аяқталады. Сондай ақ 500 миллион теңге қаржымен Саржаз Қарасаз аралығындағы тас жолдың 24 шақырымы ретке келмек. Биыл тамыз айында пайдалануға беріледі. Ал аудан аумағындағы елді мекен жолдарын жөндеуге биыл 800 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Жалпы ұзындығы 30 шақырым, ол жерге кіреді Саржаз ауылдық округі, Саржаз ауылы, Қайнар ауылдық округі, Текес ауылдық округі бар, Сарбастау ауылдық округі бар, Сүмбе ауылдық округі бар, Қарасаз ауылдық округі бар, ол жерде жалпы 8 ауылдық округ. Жалпы ұзындығы 30 шақырым жер, 800 миллион теңге бюджеттен ақшасы қаралған. Қазіргі таңда жаңағы конкурсқа беріп, жаңағы мердігер анықтаудамыз. Осы алдағы аптада жұмыстары басталады. Биыл Аспантау аясындағы құрылыс жұмыстарының жалпы құны 6 миллиард 800 миллион теңгені құрап отыр. Қолға алған жобалар ойдағыдай жүзеге асса, қайта түлеп еңсе тіктеген Райымбек ауданында сүйіншілі жаңалық аз болмаса анық. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Төтенше жағдай режимінің аяқталуына байланысты 42500 теңге көлеміндегі көмек тоқтатылды. Оған карантин режимі жеңілдетіліп, бірқатар жұмыс орындары қайта ашылуы себеп. Жалпы аймақта көмек кімдерге берілді? Азық-түлік топтамасы мен коммуналдық шығындар өтемақысына қай санаттағылар қол жеткізе алды? Меруерт Қыдырбайқызын тыңдалық. Қазақстанда төтенше жағдай тоқтады, дегенмен карантин режимі әлі де жалғасатын болады. Сонымен қатар елдегі жағдайға байланысты берілген әлеуметтік төлемдер де тоқтайды. Жалпы мемлекеттік көмек алуға 8 миллионнан аса өтініш түскен. Олардың 4,5 миллионы 16 наурыздан 15 сәуірге дейін жәрдемақыны алды. Төтенше жағдайдың екінші айы үшін әзірге 2 миллион адамға қаржы аударылған. Ал Алматы облысында дәл осы 42500 теңгені алуға 2 миллионнан аса өтініш түскен. Олардың 1,5 миллионы қабылданбапты. Әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлем жүзеге асырылды. Яғни Алматы облысы бойынша бүгінгі күнге дейін 659 мың адамға әлеуметтік төлем тағайындалды. 5300-іне бас тарту шешімі шығарылды. Яғни бұндағы бас тарту шешімі шығарылған бас себептері төтенше жағдайға дейінгі мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушылығы есептелмеді, және де зейнетақы қорына аударымдар болмаған себебінен, және де екі немесе одан да көп ұйымда жұмыс жасайтын, бірақ соның біреуінде тоқтап тұр болмаған себептен бастатып шешім шығарылды. Бүгінде талдықорғандық тұрғындар да әлеуметтік төлемнің екінші айдағы қаражатын алып жатыр. Бұл мемлекеттік көмек үшін Қазпочтадан арнайы есепшот ашқандардың қатары екі есе ұлғайған. Бүгінгі күнге дейін 122 мың адамға 42500 теңгесін бізден келіп алды. Осы күнге дейін 142 мың адамға біз шот аштық. Алмаған адамдардың ақшасын осы мамыр айында түскенін қазір күтіп отырмыз. Бәрі ашқан кісілердің бәрі ақшасын алады деген үміттеміз.
Төтенше жағдай кезінде аймақтағы көптеген кәсіпорындардың жұмысы тоқтады. Сондықтан жеке кәсіпкерлер тарапынан да әлеуметтік төлемді алуға өтініштер түсті. Кәсіпкерлер тарапынан түскен сұранысты қала әкімі орынбасары басшылығымен құрылған арнайы штаб қарады. Әлеуметтік төлемді алу үшін қала бойынша 38 мыңнан астам жеке кәсіпкерлермен және өзіндік жұмыспен қамтылған азаматтар штабқа жүгініп, өздерінің әлеуметтік төлемдерін алып атыр. Одан басқа 22 штаб отырысында 921 жұмыс берушінің арыздары қаралып, 2449 адамға төлемдер талғайындалған. Бүгінгі күні бірінші кезекпен 42500 теңге төлемді 45 мыңнан астам адам алды, екінші кезекпен 18 мыңнан адам алып отыр. Сонымен қатар мемлекет тарапынан қаржылай көмектен бөлек азық-түлік топтамасы ретінде де қолдау көрсетілді. Қауіпсіздік пен карантинге қойылатын талаптар үшін бұл көмек 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақшалай баламаға ауыстырылғаны мәлім. Мемлекет басшысының тапсырмасымен ол санаттағы азаматтар кеңейтілді, яғни ол жерге біріншіден екінші, үшінші топтағы мүгедектігі бар азаматтар кірді, және де мүгедек балалар. Және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға, сонымен қатар жұмыспен қамту орталықтарында тіркелген жұмыссыздар кіретін болды. Оларды барлығына бүгінгі күнде 110 мыңнан астам азаматқа 607 миллионнан теңге төленді. Тұрғындар үшін мемлекеттік көмек тек осымен шектелген жоқ. Коммуналдық шығындарды өтеу үшін 15 мың теңге көлемінде қолдау қарастырылған. Бүгінде Алматы облысында дәл осы көмекті алуға 12 мыңнан астам өтініш түсіпті. Меруерт Қыдырбайқызы, Гүлмира Темірғалиева, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Ерлік жасталғамайды. Текелі қаласында суға кете жаздаған 3 жастағы қыз құтқарылды. Бүлдіршінді Дәурен есімді студент жігіт ажалдан арашалап қалған. Еш ойланбастан батыл қадамға барып кішкентай Нисаны отбасымен қауыштырды. Күні кешегі оқиға дәл осы Қора өзенінде болған. Табаны таяз, суы тізеден ақ келеді, бірақ тау суының ағысы қатты. Нартас, қойтастарды домалатар, арыны шынашақтай бүлдіршін ересектерді де ағызып әкетеді. Нисада қораның көбігіне көміліп бара жатқан. Кешкілік 6:30 шамасы, Дәурен досымен саябақта жүрген. Кенет су бетіне ағып бара жатқан кішкентай қызды көзі шалып қалады. Алғашында жай ғана қуыршақ екен деп сенбестік танытады. Алайда секем ойымен судың суықтығы мен өзеннің тереңдігіне қарамай жалма-жан суға секіреді. Түстім де қыздың артына қарай жүгірдім. Суға секіріп едім, қызды ұстай алмай қалдым басында. Одан кейін шығып қайттан төменге қарай жүгірдім. Төменге қарай жүгіріп судың ортасына кіріп қыздың шашынан тартып ұстап алдым сол кезде. Қарасам, кішкентай қыз екен, 3 жасар. Қызға қарасам, ессіз болды. Қызды көтеріп алып шықтым. Көтеріп алып шыққаннан кейін пульсін тексеріп көрейін деп, пульсін тексерсем, пульсі бар екен. Осылайша санаулы секундта Дәурен бейкүнә періштені ажалдан құтқарды. 3 жасар Ниса болса қазір ата-анасының жанында. Жағдайы тұрақты. Еш қауіп жоқ дейді дәрігерлер. Үй маңында ойнап жүрген баладан қалай көз жазып қалғанын анасы да білмейді. Қызымен қайта қауыштырған жас батырға айтар алғыстары бөлек. Алғыс айтамыз. Осындай мықты-мықты жігіт болып жүре берсін. Көп-көп рахмет отбасымыздан біздің қызымызды құтқару үшін. Солай. Дәуреннің көзсіз ерлігі ескерусіз қалмады. Қала әкімі Бақтияр Өнербаев жас батырға риза болып алғыс хатын табыстады. Алдағы уақытта қаланың құрметті азаматы атағына ұсынбақшы. Енді жастардың арасында Текелі қаласындағы ең бірінші құрметті азаматы дегенде деген атаққа ұсынайын деп отырмын. Егер шында да тағы 1-2-3 секунд суға ақып кететін болса, қыз біз кешігіп қалатын едік. Себебі судың өзі мұздай, суды гүрілдеп қатты ағып жатыр, ағыны қатты. Сондықтан Дәурен шында да өте үлкен марапатқа лайық азамат. Сондықтан біз Текелі әкімшілігі осындай ұсыныс жасап отырмыз. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан.
Бейбіт күнді сыйлаған Ұлы Отан соғысының ардагерлері әрдайым құрмет қошеметке лайық. Олардың ерлігін келер ұрпақ ұмытпайды. Жеңістің 75 жылдық мерейтойына орай қараталдық имамдар майдангерін құттықтап қайтты. Бұдан бөлек мешіт жамағаты 30-ға тарта отбасыға қайырымдылық жасады. Тұрарбек Ахметшеновтың отан алдындағы борышы екінші дүниежүзілік соғыспен тұспа-тұс келген. Майданда ерлігімен танылған, жүзге таяған қария, ауданда көзі тірі қалған жалғыз майдангер. Қасиетті Рамазан айына тұспа-тұс келген, мінекей жеңіс күні. Баршамыздың мерекеміз құтты болсын. Мешіт қызметкерлері бастап келген бір топ ерікті батырға құрмет көрсетіп, арқасына шапан жапты. Азық түлікпен тұрмысқа қажетті заттар толы қораптар табыста тардагерін ортаға алып, хал жағдайын білісті. Әңгіме дүкен құрып, ақ батасын алды. Құдайым жарылқасын, байғасын, балашағымда маңғасын. Мереке күні қараталдық еріктілер 28 отбасыға азық-түлік толы дорбаларды үлестірді. Шара барысында аймақтағы тұрмысы төмен көпбалалы жанұялар қамтылды. Үш жыл болды ауырғанмын, инсультпен пенсия аламай отырмын. Осы кісілерге рахметіне Рамазан айы қабыл болсын жандарым. Сіздерге денсаулық тілеймін. Көп-көп рахмет келгендеріңізге. Жалпы мешіт жамағаты Рамазан айы басталғалы қасиетті мезгілде 120 отбасыға көмектескен. Сонымен қоса жомарт жандар тағы 30 адамға ауызашар тамағын таратқан. Алда бұл игі шаралар әлі де жалғасады дейді ұйымдастырушылар. Әлі де бірнеше шараларды өткізу жоспарда бар, иншалла. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арнайы құрылған нелері бар, қайырымдылық шаралар. Жылу жүрек атты қайырымдылық шарасы бар. Және де басқа да жаңағыдай ел үлесі пәтерге деген сықатты қайырым шаралар бар. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз сіздермен келер күні эфирде қауышамыз.